Алматы облысында хиджама жасатқан 30 жастағы азамат ауруханадан бірақ шықты. Ыстығы көтеріліп, өзін жайсыз сезінген адам полицияға шағымданған. Ал хиджама жасаған емшінің ешқандай рұқсат қағазы жоқ екен. Әріптесім Самал Қабышева арнайы білімі жоқ адамнан хиджама алу қаншалықты қауіпті екенін біліп көрген еді. Душан Кадырханов 5 жылдан бері хиджама жасаумен айналысады. Арнайы білімі бар маман хиджаманы үй жағдайында және білімі жоқ адамнан алу өте қауіпті дейді. Себебі адамның дене мүшесі нервтік нүктеге тола. Онымен жұмыс істеу үлкен жауапкершілік. Білместіктің соңы адамды мүгедектікке дейін апару мүмкін екенін айтады. Тіпті денеден қан шығару үшін оны кесудің де өзіндік тәсілі барына аса мән беру керек екен. Үлкен тіліп жеруі мүмкін, мысалы, ол жаңа бітпей, әрең дегенде бітіп, сондай жағдайлар болады, мысалы. Адамның жаңағы, может, давлениесін өлшемейді, қанқысын өлшемейді, ала береді. Ол кісі талып қалып, әлсіре қалуы мүмкін. Қанша адамға қолданды, может, гепатиті бар шығар, может, басқа да аурулар бар шығар ол кісіде. Яғни мамандар әрбір хиджама алушы адамның өзінің жеке қолданатын банкісі болу керек дейді. Себебі процесс қан арқылы жүргізілетін болғандықтан түрлі аурулардың өзі осы банк арқылы жұғуы мүмкін. Бірақ хиджаманы ешбір рұқсатсыз жасайтын адамға қолданылатын жаза тым жеңіл. Айыппұл көрсеткіші 14 мың теңгеге де жетпейді. Ешқандай лицензиясыз, құжатсыз медициналық қызметпен айналысқан негізі бұл бап. 5 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл қарастырылған. Мамандар хиджаманың бір банкісі бірнеше адамға қолданылса өте қауіпті екенін қатаң ескертеді. Себебі сол қан арқылы тіпті ВИЧ ауруы да бір адамнан екінші адамға жұғуы мүмкін. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.